Бүгін халқымыз үшін үлкен мереке. Еліміздің ең басты әрі маңызды құжаты 1995 жылы 30 тамызда қабылданды. Содан бері ата заңға бірқатар өзгертулер енгізілді. Ең ірі референдум 2022 жылы өтті. Бұл Қазақстанның жаңғыру жолын айқындаған тұтас елдің шешімі болды. Қазір біздің студиямызға Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Максим Рожин келіп отыр. Максим мырза, қош келдіңіз. Мереке құтты болсын. Мерекеңізбен. Рахмет сізге. Жалпы енді конституцияның қабылдануы елдегі тұрақтылық, бейбітшілік, ұлтаралық келісімді нығайтуға қаншалықты ықпал етті? Енді бұл жерде бір нәрсені түсінуіміз керек. Ата заң барлық қазақстандықтар үшін ең маңызды және ең ірі құжат. Бұл біздің өміріміздің жалпы қалай жүретіні, қалай қалыптасатыны, қоғамда қоғамдық саяси әлеуметтік қарым-қатынастар қалай жүру керектігін айқындайтын құжат, негізгі құжат болғасын. Бұл ең бірінші кезекте күнделікті өмірімізге әсер ететін құжат осы ата заң. Сондықтан сіздер жаңа өз сөзіңізде дұрыс айттыңыздар, соңғы 22 жылы 5 маусым күні өткен референдумда 77% халық біз осылай өмір сүргіміз келеді, осындай ережені біз қабылдаймыз, осы ереже біздің өмірімізге алдағы келе жатқан ұрпағымыздың алдында міндетімізді орындауға көмектеседі деген шешім қабылдаған. Сондықтан ата заң бұл нөмірі бірінші әр қазақстандық үшін қалай өмір сүру керек, не істеу керек, заңды қалай орындау керек деген құжат болғасын. Бұл ең маңызды мерекелердің бірі деп есептеймін. Ата заң ең маңызды құжаттардың бірі. Тиісінше. Осы ата заңымыз арқылы басқа заңдарды қалай дамытамыз? Жалпы біздің ата заң, сіздер білесіздер, енді көптеген елдердің ата заңы сарапқа салынған, біздің ата заңы жазылған кезде. Мына негізгісі Франция ата заңы негізге алынған болатын. Ата заң бізде өзі оқса, әр азамат, мен кеңес берем, осы күні осы ата заңды алып оқса. Сол ата заң бізде қалай басылады? Біз зайырлы мемлекетпіз. Біздің мемлекетімізде ең бірінші құндылық ол адам. Және ол адамның бостандықтары. Демек, осы негізгі дүниелерді біздің ата заң бізге айқындап жатыр. Бізде, сіздер білесіздер, мәжілісте, парламентте қазір көптеген заңдар қабылданады. Ешбірі ата заңға қарсы, немесе ата заңға сәйкес келмейтін деп қабылданбайды. Ата заң осы заңдарды реттейді. Және ата заң бізге мына алдағы уақытта қабылданған заңдар міндетті түрде адамның құқы мен бостандығын, адамның жалпы негізгі осы Қазақстанда өмір сүретін заңдарына ешқандай кедергісіз қабылдану керек дегенді реттеп беретін құжат. Сондықтан кез келген бізде парламентте қабылданатын заң бірінші кезекте конституцияға сәйкес еместігіне жауап беру керек. Дұрыс айтасыз. Енді конституцияның тағы бір ерекшелігі енді азаматтардың патриоттық сезімін нығайту ғой. Осыны жүзеге асыру үшін не істеу керек деп ойлайсыз? Жалпы бірінші кезекте біз бір нәрсені түсінуіміз керек. Президентіміз дұрыс айтады. Заң барлығына ортақ. Бірінші кезекте осы ата заңда жазылған талаптар, әр азаматқа қойылатын міндеттер, міндеттерді сол азаматтар өзіне қабылдау керекті, соны орындау керекті. Және де заң бәріне ортақ екенін есте сақтау керек. Яғни бұл жерде біреу чиновник, біреу жаңағы атқа мінер, біреудің әл-ауқаты ықпалы жоғары болғасын, оның мүмкіндігі жоғары дегенді түсінбеу керек. Олай түсінбеу керек. Кез келген адам ата заңның алдында бірдей жауап береді, сол заңдарды бірдей орындайды. Және егер бір бұзақылық немесе заң бұзушылық жасса, тең көлемде барлығымен бірдей жауап береді деген сөз. Патриотизм осы жерден басталады. Жалпы ата заңның ең басында жазылған керемет сөздер бар. Біз Қазақстан халқы осы жерде мекендеп, барлығымызды бір тұтас етіп есептеп, алдағы ұрпақтың алдында міндетімізді түсіне отырып, біз осы ата заңды қабылдаймыз деген әдемі сөздер бар. Мен ойлаймын, әр азамат күнделікті өмірінде осы сөздер қаперіне сақтау керек. Енді жалпы елде ата заңды жетік білу үшін не істеу керек, қандай жұмыстар жасалу керек деп ойлайсыз? Енді құқықтық жалпы сауаттылық мәселесі бұл үлкен мәселе. Жалпы бізде адам заңмен тығыз осы кездескенде ғана заң қарай бастайды, заң зерттей бастайды, немесе бір белгілі бір қарым-қатынастар нәтижесінде сотқа барғанда зерттей бастайды. Мен ойлаймын, жалпы құқықтық сауаттық мәселесі өте маңызды мәселе. Қазірдің өзінде мына ұлттық арналарда мен көп байқаймын,
мына азаматтардың заңға деген сауатын ашатын бағдарламалар ашылып жатыр. Бұл дұрыс нәрсе, бұл бірінші мәселе. Екінші мәселе, мен байқаймын, бүгінде азаматтар әлеуметтік желіде, немесе азаматтардың өздері осы біздің депутаттардың қабылдауына келгенде, бұрын тек өзінің ғана бір белгілі тиесілі мәселесін айтатын болса, бүгінде азаматтар нақты мына заңда мына нәрсе өзгерсе екен деп келеді. Демек, азаматтардың сауаты осы заңды түсіну, заңды білу сауаты жоғарылады. Яғни, біз осы үрдістен қалмауымыз керек. Неге? Өткені заңды білмеген жауапкершіліктен арылтпайды деген дүниені есте сақтау керек. Біз заңды білуіміз керек. Жарайды, жақсы. Максим Ұрлы, сізге көп рахмет. Уақыт тауып келгеніңізге, мереке тағы да құтты болсын. Құрметті көрермен, естеріңізге салайық, Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты Максим Рожин болатын.